Selam yetsinler mi balalar, sabahımızda bastayıq. En aldımen mına suretlerge nazar aldaularımdı sıraymın. Sabahımızdan taqırbın bojau maqsatında. Mükiyat karayıq. Arine balalar sende dürüst taptındar. Ulutan soğısı. Terrorizm. Atom bombası, Nevada Semey kozgalısı, 1990 oqiğası. Sonumen bugünkü bizden taqırımız kanday, bulardın barlığı el men eldin arasında. Ne bolmasa kanday da bir aymaqta bolğan, arine qaqtıqıstar. Sonumen bugünkü bizden sabağımızın taqırılı, alemdegi qaqtıqıstar, jäne bebitçilik. Сабақтың мақсаты мәтін мазмұнына қатысты сұрақтарға жауап береміз. Халықаралық қақтығыс түрлерін ажыратамыз. Аралас құрбалас сөйлемдерді қолданып мәтін құрастырамыз. Мына сұрақтарға жауап берейік балалар. Сонымен қақтығыс ұғымын қалай түсінесің? Қақтығыс не себепті болады? Адамзат үшін оның қандай зияны бар? Оқулық пен жұмыс. Оқулықтарымызды ашамыз. 126 бет, 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырмада мәтін берілген, мәтінді мұқият оқиық. Осы мәтін негізінде 6-ші тапсырманы орындаймыз. Мәтінге сүйене отырып, сөз жұмбақты шешеміз. Сонымен сөз жұмбақтың сұрақтарына келейік. Бірнеше мемлекет қатысатын қақтығыс қалай аталады? Көп жақты. Дұрыс. Белгілі бір өңірді қамтыған қақтығыс түрін ата. Аймақтық. Мерзіміне қарай қақтығыс түрін ата. Қысқа, ұзақ болады. Жанжал оңтайлы шешілсе, ол қалай, қандай нәтижеге жатады? Жағымды. Жанжал зорлық, зомбылыққа дейін барса, ол қандай нәтижеге жатады? Әрине жағымсыз. Терроризм қандай қауіпке жатады? Жаһандық. Мәселені шешу үшін үшінші тараптың араласуы. Термин сөз. Концессия деп аталады екен. Жақсы. Тілдік бағдар. Аралас, құрмалас сөйлемдердің жасалу жолдары. Балалар, біз бұған дейін құрмалас сөйлемнің саралас, құрмалас сөйлем, сабақтас, құрмалас сөйлемдерді өткен болатынбыз. Енді аралас, құрмалас сөйлем дегеніміз, аралас, құрмалас сөйлемнің құрамында осы саралас, сабақтас, құрмалас сөйлемдер болады екен. Аралас құрмалас сөйлемнің құрамында кем дегенде 3 жай сөйлем болады. Аралас құрмаластағы жай сөйлемдер өзара екі түрлі жолмен байланысады. Біз оны білеміз. Жалғаулық, жалғаулық шылаусыз іргелестіру арқылы, немесе жалғаулық шылаулар арқылы. Мысалы астындағы мысалға назар аударайық балалар. Көктем шығып, күн жылынды, бірақ таудағы қар әлі еріген жоқ. Үш жай сөйлемнен тұратын аралас құрмалас сөйлем. Бірінші жай сөйлемі көктем шығып, екінші жай сөйлемі күн жылынды. Бұл жерде екі жай сөйлемнің ортасында шылау жоқ. Сондықтан да бірінші-екінші жай сөйлем жалғаулық шылаусыз байланысып тұр. Ал енді екінші мен үшінші жай сөйлемді қарастырайық. Күн жылынды, бірақ таудағы қар әлі еріген жоқ. Бұл жерде өздерің көріп тұрғандай, бірақ деген қарсылықта салас құрмалас сөйлемнің шылауы тұр. Жерде жалғаулық шылаулар арқылы байланысып тұр. Аралас құрмалас сөйлемнің құрамындағы жай сөйлемдердің бағыныңқы, басыңқы сыңарының орын тәртібі әртүрлі болады. Тағы да мысалға назар аударайық. Мысалы, бірінші жай сөйлеммен екінші жай сөйлемнің орнын ауыстырайық.
Күн жылынып, көктем шықты, бірақ таудағы қар әлі ерген жоқ. Демек, жай сөйлемдердің орнын ауыстыруға болады деген сөз. Сонда осы аралас құрмалас сөйлем мысалдағы бағыныңқы, басыңқы, басыңқы. Немесе, бірінші жай сөйлем сабақтас құрмалас сөйлемнен тұрады, екінші жай сөйлем салалас құрмалас сөйлем, үшінші жай сөйлем салалас құрмалас сөйлемнен тұрады екен. Егер де балалар жоғары жаққа назар аударсаңдар, әрине білімленд, ай-тест. Міндетті түрде аралас құрмалас сөйлемдерді ажырату мақсатымен мен сендерге ұсыныс беремін, өзімізді өзіміз тексеру үшін ай-тестке кіріп, синтаксис саласын ашып, осы құрмалас сөйлемдерге байланысты тестті орындаңдар үйде. Үйге тапсырма. Адамзат тарихында аса зардапты із қалдырған Лотан соғысы туралы шағын мәтін құра. Мәтінде аралас құрмалас сөйлемдерді қолдан. Мәтінге қойылатын талаптар. Сөз көлемі 150-200 сөзден аспау керек. Тақырып қою керек мәтінге. Тақырыпты ашуымыз қажет. Өз қос қарасын міндетті түрде болу керек мәтінде. Дәлелдердің нақтылығы қажет. Және сөз көркемдігі әрине бағаланады. Сабағымызды шығу парағын толтыру арқылы аяқтайық балалар, дәптерлерге жазып алыңдар. Сонымен бүгін не үйрендім? Сабақ бойынша қандай сұрақтарым бар? Келесі сабақта қандай мәселелерге баса назар аудару керек? Сабағымызды атақты Майқы бидің сөзімен аяқтап келе отыр. Бірлік түбі мереке. Береке түбі мереке. Сонымен балалар сабағымыз аяқталды. Сау саламатта болайық. Назарларыңа рахмет.